Қазанның 11-де съез хатшылығы өткелі отыр отырсы. Өздеріңізге белгілі съез 3 жылда бір өтетін болса, хатшылық осы съездің жұмыс органдарының бірі. Хатшылықтың ерекшелігі съездің 10 жылға даму тұжырымдамасын қабылдағалы отыр. Және де 7-ші съезде қабылданған қорытындылар, декларацияның сонда айтылған көтерілген мәселелердің жүзеге асырылуы талқыланады. 25 елден қонақтар келеді деп күтілуде делегациялар. Қызығушылық өте зор. Былтырдың өзі съезден кейін бірнеше елдер өздерінің алаңында, елдерінде осы съезде көтерілген мәселелерді талқылап дөңгелек столдар жасап, біздің мамандарды шақырдық. Айта кететін болсақ, Түркия елі, Үндістан, Израиль, Пакистан сынды елдер өз алаңдарында осы тақырыптарды көтеріліп, айтылған идеялар, бүкіл адамзатқа ортақ құндылықтарды әрі қарай дамыту деген сияқты съезде көтеріліп жүрген тақырыптарды өз алаңдарында әрі қарай ілгерілеп жатыр деп айта аламыз. Съездің негізгі мақсаты адамзатқа ортақ құндылықтарды, бейбітшілік, қатар өмір сүру, діндер арасындағы диалог сияқты тақырыптарды көтереді. Және де бұл алаңның осы Астанада өтетін жиынның ерекшелігі басқа әлемдегі жиындарға қарағанда тек қана діни лидерлер ғана емес, сондай-ақ мемлекет басшылары, көптеген халықаралық ұйымдардың жетекшілері қатысады. Демек, бұл алаңда айтылған сөздер жай ғана сөз болып қалмайды. Әрі қарай жүзеге асуына, әлем жұртшылығына тарауға осы съезде көтерілген идеялар, ізгі идеялар әрі қарай да даму үшін ерекше алаң болып отыр бүгінгі таңда.